Астана халықаралық қаржы орталығы алдағы 5 жылда кемі 5 миллиард ақш долларын тартады. Ал оны 10 жылдан кейін 40 миллиард долларға жетпек. Ал ол жайлы бүгін қаржы орталығының басқарушысы қайрат келімбет мәлімдеді. Айтуынша орталыққа 3 жыл мемлекет бюджетінен жылда 20 миллиард тенге бөлінеді. Орталық экспо көрмесінің ғимаратына әлі тол көшкен жоқ. Ресми тұсау кесері 5 шілдеді ближайшие 3-5 лет будет халықаралық қаржы орталығының биржасы үш бес жылдың ішінде өзін өзі ақтайды деген жоспар бар содан бастап бюджеттен бөлінетін ақша біртіндеп азаяды қазір біздің штат жүз адамнан аспайды көбісі жастар олардың барлығы кем дегенде ағылшынша еркін сөйлейді көбісі бірнеше тілді меңгерген ал халықаралық қатынастар департаментінің мамандары қытай тілін де